Қайырлы күн, достар. Бүгін мен ерекше таңғы ас дайындадым. Өте әдемі болып шығады екен және көңіл күйлеріңізді көтереді. Менімен бірге жасап көріңіздер. Бізге міндетті түрде черри қызанақтары, жұмыртқа және де ас көкпен ажырген қажет болады. Мен 6 штук черри қызанағын қолдандым. Сіздер адам санына байланысты черри қызанақтары мен жұмыртқаны көбейтіп қолдансаңыздар болады. Барлық черри қызанақтарын дәл ортасынан теңдей бөліп аламыз. Жұмыртқамызды да ақ пен сарысынан ажыратып аламыз екі бөлек ыдысқа. Енді табамызды жеңіл бір майлап жібереміз де, осы кесілген қызанақтарымызды домалақтап орналастырып аламыз табамыздың ішіне. Бір-біріне жақын орналастыруымыз керек. Қазір біз жұмыртқаның сары өзін салған кезде ағып кетпеуі қажет. Сары уызды осы қызанақтарымыздың ортасына салып аламыз. Ақ уызды барлық бетіне жетіп тұратындай етіп құйып шығамыз. Ас көк пен ақ желкенді осы күліміздің сабағы ретінде қолданамыз. Дәміне қарай тұз сеуіп, енді қазір плитаға қоямын. Негізі сіздер бірден плитаға қойып, қыздырып қойып жасай берсеңіздер болады. Мен осылай жасап жатырмын. Енді бетін жауып, бұл 5 минутта дайын болады. Міне осымен таңғы ас дайын болды. Өте әдемі болып шығады екен. Маған өте қатты ұнады. Бірінші рет жасап көріп едім. Бір жасағаннан ақ керемет болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Өте оңай, ерекше көңіл күй сыйлайтынына сенімдімін. Келесі кездескенше.